Сөзіне еріп артынан кетіп қалмай, мен тыңдағаным дұрыс болды қалғаным. Ал мен барма-қарма жыным кеп тұр. Өкініп тұрмын. Ол мен бауырым ғой. Туған бауырым ғой. Қиналғанда көмектеспесем несіне жүрмін. Ертең біреу-біреу есіп баса масқара ғой. Қорқақтар сияқты үйде отырмын. Ал ол болса... Не бопты ол болса? Не бопты? Жемедей нәрсе жеде еткен қойшы. Таң болса, сырттан танымайтын адам көрсе бар ғой, қазір сенің қыраның тура қолда автомат алып соғысқа кетіп, не болмаса бар ғой, найзасын алып жауға шапты екен деп ойлайды. Қойшы. Енді ол. Не енді ол? Не енді ол? Біреу проблемасын шешіп, басын қатерге тігіп жүргенде жатқан шығар бір жерде. Машинада ма, аяғын аспанға көтеріп. Қойшы сен де бір. Бауырым, бауырым деді ғой. Емеші екі етте тұрады екен осы. Ал, Зауке, давай енді. Шалың үшін, балашаға барың үшін, алға қатын. Ауласың қарасың үш. Үй осы. Сізге ұнады ма? Тура, біз армандаған. Жоқ, мен армандағанда екен. Сіздің бір ғой, талғамыңызға тәнті болып тұрмын. Жүріңіз, ішінен көрсетейін пәтерді. Айтпақшы, кіммен тұратын боласың? Мен ба, мен қыз. Қыздармен тұрамын. Алима, Дамира деген. Аа. Құрбыларым ғой. Шынымды айтайын, мына пәтер бар ғой. Басы бос қыздар ғой. Басы бос қыздар тұрады. Сіздің дауысыңыз сондай нәзік, құлаққа жағымды. Рахмет, менің дауысым сізге ұнағанына сондай қуаныштымын. Ой, сіз демей ақ қойыңыз. Сен дей берейік. Қарсы емессіз бе? Жоқ. Рахмет. Ұлан, мен артып кеттім ау деймін. Сен Құран туралы бұлай айтпаш? Иә. Ол мен бауырым ғой. Иә, иә, иә. Туған бауырым. Ол жұмысты да істейді. Бәрін қатырады. Иә. Әттең ай. Кішкене ғана бір көмек қолын. Көмектесу жерім керек еді. Дұрыс, дұрыс. Құран бәрін қатырады, жұмысты да істейді, бәрін қатырады, бәрі керемет. Бірақ ауылда ғана. Құранның темасы ауыл ғой. Өзің ойлашы, бауырсағын жеп, машинасын айдап, жыл орындарын суытпай, ана зәуретеген құрағын тігіп отыра берсе, бәрі жақсы болатын еді ғой. Не болды, ал қалаға келді де жамандыққа ұрынды. Мен жаным ашып айтып жатырмын. Ұланда өзің ойлашы, ұлан. Сонда сен сияқты ақылды ағасы бар. Бір ауыз сенмен ақылдасса, бөліссе, осындай проблема орын алмас еді ғой. Мен соған шыным келеді, ұлан. Енді ол. Енді, енді қараш, ұлан да сен өзіңді бағаламайсың, ұлан. Сен өзің былай қараш сырттан. Мына көршілерің бар, сен көріп тамсанады ғой. Сен деген бой десе бойы бар. Кәдімгі отбасының көңілінен шығып, сен қалама, қаланы қойшы, сен республика, сен әлемді өзіңе қарататын инженер боласың. Боласың, ұлан. Шарым, өткенде бір көлік алам деп едің ғой. Қайсы? Өзің ұнатқан. Ой, қойшы, ұлан, қазір көлік туралы айтатын уақыт па керек? Соны барып аласың болады. Жоқ, қой, ұлан, қой, керек жоқ, ұлан. Мен енді сенің көңілің үшін ал десең алайын, бірақ енді сенің айтқаның заң ғой. Сен ренжімесең болды, ұлан. Рахмет. Сен негізі мәрт жігітсің бар ғой.
Осындай ер азамат бар. Мен бақыттымын, ұлан. Мен ше өзім осындай ер азаматтың барына өкінбеймін бар. Рахмет. Бір ауыз сөзің ал десең. Алайын. Рахмет, жан. Рахмет. Жиһаздар жақсы екен, ә? Әрине, Луиза ханым. Жаңа пәтер, жаңа жиһаз, жаңа техника. Сіз бірінші қолданушысыз. Күшті ғой мынау деген. Мынаған қара. Керемет ай. Луиза. Бірақ соңғы не үлгіде жасалды да. Мынау қалай күшті. Луиза. Айбай, шүкір. Луиза ханым. Ай, иә. Ойбай. Айтпақшы, менің номерімді кімнен алдыңыз? Ау, мен көрші ауылдамын ғой. Ортақ танысымыз берді. Қойшы, көрші ауыл? Е? Қай ауылсында? Қызылсай ауыл. Қызылсай? Өзіміздің Қызылсай ма? Е. Кімнің қызысың? Әкешім ерте қайтқан, олар танымайтын шығарсың. Олар қой бақты, әкем аты, ұлан шешем аты, Бану. Ұлан Бану? Жоқ, танымайды екен. Қызылсайды кімді танисың, кімдерім араласасың? Біз енді ауылдан ерте көшіп кеттік қой, ешкімді танымаймын деп, ешкіммен араласпаймын, сен де болады. Мәссаған. Қызылсайды ешкімді танымайсың, бірақ біздің ауылдан танисың. Кімнен алдың? Жанбек, Жони деген баладан алдым. Жони? Дулат, бүгін барға бір түрлі менің жолым болатын сияқты. Негізі мына пәтерді алу үшін менде қанша ақша болу керек? Луиза! Луиза, сен менің ауылдас қызым болғандықтан, мен ешкімге екінің біріне жасамайтын ұсыныс жасайын деп тұрып, қарсы емессің бе? Жоқ әрине. Бағана мен саған 10 ай туралы айттым ғой. Дұрыс па? Иә, дұрыс. Сол 10 айды ұмыт. Қанша ақшаң бар? 5 миллион. 5 миллион? Сол ақшаны маған қолма қол беріп, осы пәтерге кіре берсең болады. Қалғанын ай сайын бөліп тастаймыз. Бөліп төлей саласың. Шын ба? Иә. Сонда мына пәтерде кезекте тұрған басқа адамдар ше? Луиза, мен саған жаңа не айттым? Мен сенің ауылдасыңмын. Сен менің ауылдасымсың, дұрыс па? Иә, дұрыс. Мен саған көмектеспегенде кімге көмектесем? Иә. Сонда ақшаны қазір беруің керек па? Жоқ, үйіңе бар. Ақылдас. Сосын маған хабарлас. Иә. Жақсы, рахмет. Сен қуанып тұрған адам ұқсамайсың. Жоқ. Қуанып тұр мені. Бірге қуанайық онда, Луиза. Ей, неге қарамайсыңдар маған? Жоңи, сенде бәрі дұрыс бәлде тісін ауырып жатыр ма? Жоға, бұл ішіп ұса сөйтет. Маған психологиялық көмек керек. Сол үшін осы бөлмеге келіп тұрым. Ал сендер тіпті маған назарды аудармайсыңдар. Жоңи, сенде бәрі дұрыс бәлде? Менде шығармашылық тоқырау болып жатыр. Бір емес тіпті бірнеше күн. Ешкім білмейді де, білгісі де келмейді. Ал мен осы уақытқа дейін қиналып жүрмін. Уф, шүкір. Енді осы тоқырауын тоқтамай, видеоңды түсіре алмай қалсаң екен. Мен соны тілеймін ішімнен. Алима, сен не сондай мен прям түсіре алмай қал? Күйзеліске ұшыраған қалап тұрсың ба? Сол керек пе саған, ұнай ма? Сен ғана ма сол күйзелісте жүрген, сенің видеоларын көрген адамның бәрі күйзелісте. Әсіресе мына біз? Иә, біз көппіз. Ал күйзелісте көп адамның жүргеніне қарағанда, бір ғана адамның қиналғаны дұрыс. Тас жүректер! Ойбай, Тамира несіне тиісті кішкентай бала еді ғой. Байқұс-ай, не үшін келіп еді? Күйзелісте жүреді ғой. Қойшы, иә. Туф! Кішкентай.
Қалай? Кім? Дулат па? А, ана үйме. Ана үйдегі кірсең шыққыз қой. Сонда керемет үй екен, е? Жап жарық, тап таза, үп үлкен. А, шіркін айсын. Ана жуынатын бөлмесі бар ғой. Тура қонақ үйдегідей ғой. Егер ол үйде тұрсам бар ғой, мен күнде сол үйді жуып жинай беретін едім. Сол үйге президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевты шақырсам да бар ғой, ұялмайтын едім ғой. Дулат не айтты деймін? А, Дулат па? Дулат деген жақсы жігіт екен ғой, а, қыран. Маған бар ғой, сонда жылы-жылы сөйледі. Маған айтады, Зәуре, дауысыңыз құлаққа сондай жағымды екен дейді. Ой, ақшаны не деді? Дауысын айтады ғой маған. Ай, енді үйдегілеріңмен ақылдас, содан кейін звонда деді. Звондадың ба? Қалай звондаймын? Ол жақтан шыққан соң 10 минут жаңа ғана болған жоқ па? 10 минуттың ішінде мен ақылдасып үлгеремін ба? Жарайды, қазір үйге барамыз, үйге барғаннан соң хабарлас, барлығы дайын де. Қанша ақшам бар дедім? 5 миллион. Тамаша. Хабарласамыз. Сосын барлығы жақсы болады. Ақымақта қақпанға түсіреміз. Қыран, қандай ақша береміз? Қандай ақша? Қалай? Шіркін, Қыран. Сондай үйіміздің үлкен терезесінің алдында бар ғой. Мен бүйтіп құрақ тігіп, сәулем сәулем сәулемсің, басымда әуремсің, сәулем болсаң деп ән айтып отырсам ғой, иә. Ұлан. Ұлан, ақша берші. Қандай ақша? Қадымдай, қағаз ақша. Қанша? 5 миллион. 5 миллион? Иә, 5 миллионды. Сенен алам да, жаратам да, бір-екі сағаттың ішінде қайтып қолыңа әкеп беремін. Сен бір-екі сағатта 5 миллион жоғалып қана үлгересің. Қайдам, қайтара алмайсың ау. Бар ма, жоқ па? Жоқ қой әрине, қайдан болсын менде ондай ақша. Болса да саған бермесін. Ақша маған Дулатты ұстап алу үшін керек. Ұстап алам да, видеоға түсіріп, содан соң қолыңа ақшаны әкеп беремін. Беш. Жоқ деймін менде. Жынсың ба? Мен зәуір өзім миыңды ашып жіберген ба? Қайдағы бірдеңені айт. Жарайды, ас болсын. Бір каналға қойсай, ауыстыра бермей, жүріп жүрпетіңіз. Туу, әке! Өзіме ұнайтын каналды таппай жатырм. Мына жарнамаларды. Ой, каналды таппай жатсың, өшіріп тастан, әке жібер өзім. Жоқ, бұл досан қойдым. Ақша таппай қиналып тұрсыз ба? Жақын жұрағаттан сұрадыңыз, бірақ ешкім бере алмады ма? Онда біз сізге көмектесе аламыз. Тек бір құжатпен келіп, 5 миллионға дейін қарыз ақша ала аласыз. Байланыс нөмірі төменде көрсетілген. Үйінде бар ғой, домофон бар екен. Есіктері күшті ғой. Сосын айнасы да бар. Аа, өзгеріп па өзі? Кім? Ой, Дулатты айтам. Баяда мен келім боп түскен кезде қап қара шиді, шашы дода-дода біреу еді ғой. Жоға, ондай емес. Ана үстіне киіп алған костюмі бар ғой, тура бар ғой, өзіне құйып қойғандай ғой. Киімінде бір қыртыс жоқ қой. Айбай, ана туфлиін айтсаңшы. Туфли деген жалтыр тура бір тілмен жалап алғандай. Сепкен әтірі деген, ой, иісі деген. Сосын бүйтіп қараған бар ғой, бүйтіп. Әй, не болды? Сонша аузыңыз суы құрып. Қайдағы су?
Ол деген нағыз алаяқ емес пе? Алаяқ екен алаяқ қой, бірақ сенің мынау мақтауыңа қарап, алаяқтың өзі еркек екенін ұмытпау керек екен деп ойлап қалдым. Қойшы. Бір неге өстейсің? Бір адам сияқты бір ақыл сұрайын десем, қаланың адамы ғой деп. Бопты, мақыл, не сұрайын деп айтшы. Қойшы, айтпаймын. Е, айтшы. Ана, келесі кездесуге бір дұрыс киім дайындап қою керек сияқты. Өйткені бар ғой, ол үшін киім өте маңызды сияқты. Оның қарағаны бар ғой, ә? Бүйтіп, бүйтіп бастан. Қойшы, мұз сөзім көбейте бермейді. Бірден осыдан бастамайсың ба? Жүр үйге. Саған киім керек. Жүр, жүр, жүр. Ұлан! Ұлан! Ұлан деген мен. 5 миллион жоқ менде. Әлі тапқан жоқпын. Қағаз шығаратын машинка бар. Бірақ ол атаң әлет ақша шығармайды екен. Е, мен сені ақша сұрайын деп тұрған жоқпын. Маған пиджагын берші. Оны қайтасың. Оның қалтасында точно 5 миллион жоқ. Мылжың екесің сен. Мен сенің пиджагыңды алам, банкке барам, пиджагыңды көрет, ақшаны берет, дулатты табам, ақшаны қайтарам. Ешкім ешкімге қарыз емес. Ал қайтара алмасаңыз. Пиджагын бересің ба, жоқ па? Шкафта тұр, ала берші. Ұлан! Аға! Ұлан! Осынша ақшаң бола тұра, маған бірақ көлікке, бірақ көлікке ақша бердің ба? Оның өзін сұрап, сені өтірік мақтап. Ұлан! Сен есектен де арам екенсің. Ақша жоқ, ақша жоқ деп. Не мынау? Е, тоқтаңдар. Бұл менің ақшам емес. Менің қиналғанымды көріп жүр. Ақшаны менен тықтың ба? Мына жақта тақырлы жатыр ма? Мен сені білмеймін. Бұсқаным деп жүрмін. Ақшаға талас жатқан сияқты. Қош. Қайда ақша оларда? Жүрші. Барып көреміз ба? Үнемі осындайсың. Барыңды тығып, өзіңді ғана ойлайсың. Е, бұл менің ақшам емес деймін. Е. Мен де мынандай ақша болса да, сен сияқты жан жаққа тарататын ақмақ емеспін. Бауырым күйіп бара жатса да ма? Білгем, білгем сен осындайыңды. Егер мен сенің орныңда болғанымда, астымдағы жалғыз атымды сатып саған көмектесер едім. Ой, мен көмектеспедім бе саған? Сен менің үйімде тегін тұрып жатсың. Соны ұмытпа. Дұрыс. Басқа біреу менің орнымда болса, баяғыда сені қуып жіберетін еді, заттарын қолыңа ұстатып. Жеңеше, не болып жатыр? Бап, ақшаның бәрі сіздікі ма? Менің ақшам емес деймін. Мынаның бәрі өтірік ақша ғой. Ха, бұл пранк. Сендер бәрің алдандыңдар. Сендер бәрің менің пранкыма ұсталдыңдар. Пранк деп осын айт. Комментарий мен лайктарыңды аямай басып кетіңдер. Жинал көшеміз ау деймін. Кешіріңіздерші. Енді қайталанбайды. Уәде беремін. Мұндай үшін түрмеге бірақ отырғызады ғой. Осыған қалай миы жеткен деймін де. Қайта мұны басқаға емес, өзімізге жасаған пранкын. Соны айтам, Құдай сақтаған қайта әлема келіп шындықтың бетін ашты ғой. Әйтпесе сен деген ағаңның жағасынан ала жаздадың ғой, құрсын. Қойыңшы, жеңеше. Өз ағамды ұрып жын соғып па? Иә, қыран олай жасаған. Сізге ешкім сөз берген жоқ. Қайта балаңыздың тәрбиесіне көңіл бөлсеңіз дұрыс болар еді. Баламысың деген. Бірақ күліп алдық қой, е? Күлеуін күлдік. Бірақ ұрыстық, төбелесе жаздадық. Туу, бет аулақ. Өзі мына бір ақшаны тезірек жағып жіберейікші. Әйтпесе біреу-міреу көріп, масқара болып жүрмейік. Тұра берсін үйде. Естелік болып. Тағы біреуді алдаймыз. Алдау демекші, осы ақшамен дулатты алдамаймыз ба? Ол біліп қойып жүрмесін әшейін. Ой, білмейді ол. Оның үстіне ол...
Дулат хабарлап жатыр. Тутканы көтөр. Акшам дайын де. Азыр мен саган хабарласайын деп жатырмын де. Алло? А, Луиза ханым, сәлем. Қалың қалай? А, Дулат, мен саған енді хабарласайын деп жатыр едім. Біз ойландық. Луиза ханым, сен өз шешіміңді айтпай тұрып, мен бірден айта кетейінші. Өкінішке қарай, сен көрген үйді бір адамдар алатын болып жатыр. Олар ертең береміз дейді ақшасын. Дулат, менің қолымда қазір ақшам бар. Қазір мен саған алып барып берем. Және өзіңе бөлек рахметім де бар. Луиза, сен мен олай қинамаш. Иә, әрине. Жарайды. Онда бір сағаттан кезе саламыз ба? Қазір онда WhatsApp-қа адресін жіберем, иә? О, сонда сіздерге мен пранкымның көмектейді ме? Жәнібек! Ал? Қаш! Неменім? Бір кейін күйіге осынша уақыт кете ме? Қазір кешкеміз. Езі... Уайя бой! Е? Күшті сұлу бұл кетіпсің бар ғой? Күшті. Рахмет, Абысқала. Сәуле! Әй қыз! А? Қалға. Күшті болып тұрсыңшы. Рахмет. Әй, болды қойшы. Күшті болып тұрсың деген сайын. Е, мен де сендермен барам. Не үшін? Видеоға түсірем. Немене мен видеоға түсіре алмайды деп ойлайсың ба? Е, сен де, мен де видеоға түсіреміз. Әртүрлі ракурстан. Е, жарайды. Ал, мырзалар! Олай болса, қарсы алыңыздар алдарыңызда Луиз, ай Луиза деп қой, Зәуре ханым міне. Да-да-дам, да-да-дам, да-да-дам. Немене, кездесуге баратын адам құсап, боянып, сыланып алыпсың. Мынаны ақшаңды сал анау, сумкаға. Кеттік! Дула. Қалайсың? Жақсы. Кел отыр. Асып тұрғаныма кешірім сұраймын. Жағдай солай болып қалды. Жағдайыңды айтып, хабарласқаныңа рахмет. Алғаш жоқ. Бәрі дұрыс па? Ах, иә. Айтпақшы. Ну, сен сұраған сұма. Ой, бұны қоя тұршы. Не, екеміз бір жеке болып отырып, әңгімелесіп едік қой. Мына жерде негізі бірінші... Бірнеше ай болды болған жоқпын. Жұмыс кеп, сау. Солай ма? Солай. Онда отырмадық қой. Даясы, бізге шампан алып кеш. Құлпыр кетісің өзі. Шыркын, күштісін ай. Мен де біреу ресторанға шақырса бар ғой. Ойынан бастан еріп кете берер едім. Біздің күйеудің жүрсің ол. Басеке, басеке деп бастығының айтқаны шығалмайды. Не үй жоқ, не ұқша жоқ. Рахмет. Сақин әзік, қолыңыз қандай нәзік. Өйбі. Балайық! Мен қатымынан құрылы осын, ә? Қырауын, мұның еғі жүйесен. Қатқыңыз ә? Өй! Ақымақ! Ақымақтың ақымағы! Бәрін құртты! Өй, жүбер деймін! Өй, жүбер! Өй, жүбер! Өй, анау қашты ғой анау! Сен мұның не жүрдің өсің ба сен? Жабалдыңда! Жүріңе! Сен де... Тұра тұр! Ақшаңал балай!
Аяғым ауырып кетті ғой. Не істеймсен? Білмеймін. Бәрін құрттым. Неге үйттің енді? Бәрін ақылдасып едік қой. Өзімді түсіме алдым. Басым істемей қалды. Серт ойымды ма сен? Бір жөні болар. Әлім ақтап қалды ма? Әрине ұйықтап қалды. Күні бойы кітаптан бас көтермей шаршап жүрмес. Зәуре, ауылға қайтамыз әлі. Неге? Әлима ше? Қолымын ештеңе келерміз. Әлима оқу осып жақ қойсын. Ой, бір ма, әртісі екеу бар ма? Ана қарам.